Маңғыстау облысы, Жаңаөзен қаласы, Батыр қала. Ассаламу алейкум, құрметті қаздар алқасы. Оу, Олжас братан, ассаламу алейкум. Наконец-то Спартадан достойны, боқтамайтын, ормайтын жюри келді бізге. Шапалақ деп қойыңдаршы. Қошемет. Па, таныдың ба мына жігітті? Е, құрдас, шынын бетін танымадым мен. Ей, КВН ойнады ғой, танымал КВН шық қой. Қой, ауылда КВН қарайтын уақыт жоқ бізде, шынын бетін. Жим, шөп, анау, мынау ғой қазір біздерде. Танымайсың ба не бұл? Россияда ойнап келді. Москвада ойнап келді. Орысша чемпион, орысша ойнап келді, чемпион. Ой, орысша болса вообще қарамайдық қой біз ондай жерге. Да, ана жігіт таныдың ба? Мына жігітті шетте отырған. Ал Махамбетті? Жоқ, танымадым. Е, мына жігіт дейтін өзінде өткенде Энгидушның корпоративі болды ғой бізде 7 мартта қатындардың корпоративі. Ал ал. Сол жүргізді ғой ол. Жоқ, танымадым. Ақсу ресторанда. Қай кезде ол? Ей, я, та курилка деп болмай қалдың ғой сен. Ол кеште мен дым есімде жоқ құрда шынында. Бұл да жақсы жігіт, чемпион. Болды ғой онда чемпион. Бажа, байқадың ба? Бажа. Ау, байқадың ба? Не болды? Қазір миллион ойнайды ғой. Иә. Шымкенттен. Оның ағасы Марат ұстап жүр деп отыр. Ағалар жүр деп отыр ма? Ол ештеңе емес, Жаңақорған. Иә. Қызылорда. Ғалым Махамбет жүр деп отыр ағалары. Базар жоқ, әділ өтеді дейсіш бүгінгі ойында. Жалпы құрметті қазылар алқасы, біздің братандарда отыр. Бірақ жюри емес дейсің. Е, негізі құрдас, а? Ғазиз бар ғой братан. Иә. Ол жерде болмаған дейді ол. Қойшы. Болған деп тұр ғой, сол барған ғой, Лупарикпен сот. Маған құрдас балдар айтты, Саматтар бар ғой. Құрдас балдар емес, Ғазиздің мамасы бар ғой. Біздің Махамен жұмыстас. Болған ба не? Болған дейді арасында ол. Үндемейтін бала еді ғой ол қалай? Өзің ойлап барашы. Үйде тып тыныш жатқан баланы менттер келіп алып кетпейді ғой. Білмеймін. Жалпы қазылар алқасы жаңадан келген ағалар, біздің команда қандай команда деп түсінбей отқан шығарсыздар. Біздер міне мынандай командамыз. Аламан бәйге қарап отырған маңғыстаулық екі жігіт. Айт! Айт! Жалмай! Мұны ат бар ғой? Мұны ат бар ғой? Иә. Біздің ауылда бейнеуде таң аттары қобылан дейтін ағамыздың аты. Мұны ат па? Иә, екі мәшін тұтқан ат. Мұны ма? Иә, бұның әкесі бар ғой? Аттың ба? Иә, иә. Иә? Әкесі Россиядан келген ат. Мұның ба? Иә, осы аттың туған қарындасы менде қорада қазір бар. Сенде ма? Иә, мақсаты. Мына Анжела қызаннан келген ат, мына Анжела дейтін. Мына туған сіңлісі бар ғой, аттың чемпион Павлодарда. Мына туған апасы бар. Мына осы жылқының үш құлын шыққан ғой. Сол үлкен құлыны, бұл да итальянский ағылшын. Е, мынау теріс жатты ғой, мынау кім? Е, бұл Ғабиттікі ғой, қырсық Ғабиттікі ғой мынау. Махаббатты армандаймын, оны мен жоғалтып таялғандаймын. Ал қыздар арасынан ақ. Енді бәрі былай шауып жатыр ғой енді. Ал қырсық Ғабит до конца қырсық қой, қарсы шауады ғой. Ладно. Шет ауылда тұратын балдар көбінесе қалаға шыға бермейді. Ауылдағы жағдай. Сегодня мы приготовим крылышки, как в KFC. И для приготовления нам понадобится мука. Эй, Гала, а? Шыны мен KFC істеласын ба? Сенбейм KFC. Или, ема, қуырдақ жейміз да болай. Эй, жасайым деймін анадан. Просто 6000 қалдым, ұп алдым ба? Эй, жасайым деймін. Мен нағыз махаббатты армандаймын, оны мен жоғалтып таялғандаймын. Ал қыздар арасынан ақуымды ажырап. Бір күні күлкіні өлтіріп шығарып сендерді. Қазақстан дауысы жобасы үміткерге ешкім бұрылмапты. Тударайы тудым, бір сен үшін тудым. О, бауырым, сен ба? Мына жігіт екен ғой. Қай қаладан боласың, есімің кім болады дегендей ғой мынау. Е, не істейсің оны? Келдік қой бір жерден. Жоқ, былайынша мелизмдерің тамаша. Е, қойшы сондай әңгімені.
Милизм тамаша болса бурулмайсың ба ал? Үмүткөр, үмүткөр, әріптестер байқаңыз, бір Маңғыстаулық бір ау. Эй, жоқ болчу. Эй, келесі. Сөз соңында, құрметті қазылар алқасы. Басқа командалар шығатта біздер финалға өтуіміз керек еді. Финалда ойнауымыз керек. Бүйтіп ойнадық, сөйтіп ойнадық дейтін әңгіме айтады. Ал біздер ондай әңгіме айтпаймыз. Жаңаөзендіктер ешқашан өз үшін ештеңе сұрамаған. Біздер тек халық үшін сұраймыз. Сіздермен бірге болған Батыр қала Жаңаөзен. Пабло Эскобара Маңғыстаулық нұсқада. Андре Луис, Дебора Оливьери, Анжела Виейра, Дебора Дуарти, Элиас Глейзер, Антонио Калони, Марчелло Антони. Режиссер Жайми Монжардин. Автор сценария Бенедиту Руй Барбоза. По роману Бенедиту Руя Барбоза. Ат! Ии, үстіп мексиканстар ма атысып кетеміз ғой. Қуш! Олар 20 адам. Біздер 10 адамбыз. Ей, зорға шығамыз ән жерден бар ғой. Тұр қалдың ба? Қумашы, дәл алдыңда тұрған жоқ. А, Павло, кешір, айбетпе. Жоқ, шай ішіп алайық жүре. Қолға су құй жібер. Жоқ, Пабекеден ғой, Пабеке. Үлкен ғой жасы. Январ ғой, январ. Пистолет тұстай тұр. А, кешіріңіз. Ай, сау ол, өркенің өссін. Молодец, 100 жаса, бақытты бол. Ей, мен айттым ғой, дән болсын, ата бермеші адамдарды. Қалай айтпайсың енді? Енді? Үлкен сен ғой, сенен бастап қоймай ма? Қалай мен енді ата бересің ба, өлтіріп тастай бересің ба соны? Е, келесі де, Павлодан бастап қой. Басың істемейді сенің мұны екен. Е, отыр, шай ішіп алайық. Телевизор ғой, телевизор не болып жатыр екен қарай. Колумбиялық атышулы дилер Пабло Эскобараның басына билік 1 миллион ақш доллар тігіп отыр. Мәссаған. Пабло, бесте әкел. Еркек. Звезда. Телевизордасың ғой. Ол іште емес телевизор. Бүкіл қаланың баннерлерінде сенің суретің тұр. Қош, баристерді алып тастады ма? Баристер бәрі алып тастады. Базар жоқ. Қара. Сені бәрі таниды, сен звездасың. Осыны пайдаланып, гиф ұйымдастырайық. Зат? Гиф. Гиф ұйымдастырайық. Қой, құрсын, ондай арам ақша керек емес маған. Ода дұрыс шығар. Павло. Ау. Маған миллион деп тұр ғой. Иә. Сол миллионды алайық та. Иә. Қазір басында апарып тастайық, пока миллион бар, миллион тұрғанда. Қой, кішкене күтейік, көтерілетін шығар бас. Көтерілмейді, кеше түсіп кетейін деп тұр. Қойшы. Миллион мұртым сияқты. Қой құрсын. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Ассалаумағалейкум. Тұра тұр. Сұрау алайықшы бірінші. Тұра тұршы, ата бермей. Тұра тұршы. Мүмкін ағайын шығар өткендегідей. Сөй бол. Бәрін атып тастай береді. Жоқ, асықпа, келің жігіттер. Ой, амансыңдар ма? Амамыз, атпа дедім ғой саған. Тұра тұршы. Ассалаумағалейкум. Кел. Аға, біз Құдай қонақпыз ғой. Иә, кір, жайғасыңдар, тұрыңдар. Кел. Алла. Е, тұра тұр. Сендермен сөйлеспей тұра тұршы, сен бүйтші. Кеше менің қызым математикадан 3 әкеліпті үйге. Сол мектепке барда, басын кесіп, фундаментке құйып, суға ағыз жіберің. Басын кесіп, фундаментке құйып, суға ағыз жібереміз. Ағыз жіберің, иә. Е, дәу үшіндер. Ол аман. Сізге хабар айтайын деп біз. Все, басы кесілді, фундаментке құйылды, суға ағыз кетті. Енді сенің қызың үш алмайды. Сенің қызыңды өлтіріп тастадық. Е, мен саған апайды дедім ғой, басын жасай ма сенің? Түсіндіріп айтпайсың ба сенде? Ең дұрыс па, енді мен қызы кетіп қалды ма? Үлкені бар ғой әлі. Немере қалды ма енді? Иә. Сабыр етіңіз ағайын. Біздер не жеті ағайын дедік па, әдейі бар ғой негізі. Иә. О, бәрін өлтіріп болды мынаны, қырып бәрін. Ештеңе етпес аға, сіздің енді біз сізде қыз бар дегендей, бізде ұл бар дегендей. Кім қызға келді? Эмилияға ма? Эмилия ма? Иә, сол сәл Эмилия дейді. Оны да алып баратсыздар ма не? Енді біз ұрымыз аға. Бізде ұрымыз. Баяғыда әкем айтатын еді, осындай жағдайда гитарды алып беріш.
Мәхтәк кем ул? Әкең жас педага? Жас. Ауырды ма? Сахар бар еді ғой. Сауыр етіңіз аға анау. Аға, тоқтатыңдар аға. Е, сонымен әкеңіз не айтты сіздің? Сол тыңдамаппыз ғой, билік бетпіз ғой. Бірақ Эмилияны алып кеткен жерің жақсы болған шығар. Барған жеріне тастай алып судайсыңсың. Бір күні ол да мынау атып тастап жүр Эмилияны. Құрметті достар, бұл көрінісіңізбен не айтқымыз келді? Жалпы байға кетем деген қыз болса, жіберіңіздер. Сіздермен бірге болған Батыр қала. Жаңөзен! Сен үшін келдім өмір.